Қостанай облысында жыл басынан бері 18 машина қолды болған. Бүгінге дейін соның 11-і табылып, есіне қайтарылды. Қалған 7 машина жым-жылас жоқ. Ең соңғы жаппай ұрлық қаңтардың 16-сынан 17-сіне қараған түні болған. Осы түні қаланың әр бөлігінен ВАЗ-21-14 маркалы 5-1 машина ұрланады. Көліктердің бәрі Қазақстанда тіркелген 2013 жылғы. Қайсы бірі несиеге алынған. Иелері көліктерін әдеттегідей аулаларына қойып жүрген. Айтулары бойынша дыбыс беруші құрылғылары болмапты. Ұрлық жасалған аулаларда бейнебақылау камерасы орнатылмаған. Қазір бұл жаппай ұрлық бойынша қылмыстық іс қозғалып, жедел іздестіру шаралары жүргізілуде. 16 күні сағат 12-де түнде қойдым. Таңертең тұрдым, машина жоқ. Сразу ДВД-ға хабарластым. Сарыкөл, Әуликөл, Қостанайды бүкіл жерін араладық, жоқ. Мына жерде бүкіл жерді қарадық. Ешқандай хабар жоқ. Енді не істерін білмейміз.